Талдықорғанда миллиардтаған мемлекет қаржысын ұрлаған есепшілер ұйымдасқан қылмыстық топ құрды деп танылды. Естеріңізде болса, былтыр қалалық білім бөлімінің бас есепшісі бума-бума ақшамен шетелге қашып бара жатқан жерінен қолға түскен еді. Бүгін облыстық сот сол 244 томнан тұратын іске нүкте қойып, 20 адамды кінәлі деп таныды. Сотталушылар 7 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. Процеске қатысып қайтқан Меруерт Сабыртай тақырыпты жалғайды. Бүгінгі отырыста сот Талдықорған қалалық білім бөлімінің есепшісін қылмыстық топты ұйымдастырған деп таныды. Бас бухгалтердің сыбайластарымен бірігіп, мүлде жұмыс істемеген адамдарға және мектеп қызметкерлеріне жалақыдан тыс ақша аударғаны да дәлелденді. Олар осы әдіспен 3 жылда 4,5 миллиард теңгеден аса бюджет қаржысын жымқырған. Ал дәл осы заң бұзушылықтарға көз жұмып келген ревизиялық комиссияның басшысы мен оның мүшелерін енді прокурорлар тексеретін болады. Судья қылмыстық істің негізгі үш ұйымдастырушысын 12 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырды. Ал өзге 15 сотталушы 7 жылдан 11 жылға дейін мерзімін өтейді. Тағы 2 есепші шартты түрде сотталса, біреуіне қатысты соның қайтыс болуына байланысты тоқтатылды. Ұйымдасқан қылмыстық топ құрған 10 адамға қатысты. Олар 2 қылмыстық кодекстің 262-ші бабының 3-ші бөлігі және 189-ші баптың 1-2 тармақтары бойынша. Қалған 10 адамы, яғни қылмыстық кодекстің 189-ші бабының 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылды. Сотталушылардың дені 25 пен 50 жас аралығындағы қыз келіншектер арасында жас босанған ана да ай күнін күтіп отырған жүкті әйелдер де бар. Олар ақша жымқырғандарын ғана мойындап, қалған бөлігінде өздерін ақтауды сұрады. Өте қатаң жаза берілді. Прокурор да өзінің сөзінде не себепті бас бостан айыру жазасын оны негіздемеді. Неге ондай адамдар қоғамнан оқшаулау керек? Енді қылмыстың қайталануы жоқ ол кісіде. Бұрын сотты болмаған, денсаулығын ескеріп, жастығын ескеріп, бұрын сотты болмаған ескеріп, 63-ті қолдануға болатын еді. Қолданбауға ешқандай негіздер жоқ бұл жерде. Айта кетейік, атышулы қылмысқа қатыстылардан 3 миллиард теңгеден аса ақша алынды. Одан бөлек зергерлік бұйымдар, жылжымайтын және жылжымалы мүліктер де тәркіленген. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Алматы арнасы, Жетісу облысынан.